Облыста былтыр науқастар арасында өлім жетім артқан. Жауапсыз бас дәрігерлер қызметінен кетті. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев өткен жылды қорытындылады. Қала толық бақылауда болады. Жыл соңына дейін көшелерде қосымша 130 бейне камера іске қосылады. Православтардың шоқыну мерекесіне орай қаңтардың 18-нен 19-на қараған түні арнайы орындарда суға сүңгуге болады. Жылдағы дәстүр бойынша биыл да арнайы төрт жағажайда ойындар даяр тұр. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің қорытынды жаңалықтары, студияда Гүлбаршын Аққатова. Өткен жылы өңірдегі 4 емдеу мекемесінің басшысы жұмыстан босатылды. Жұмысқа деген жауапкершілік төмен, аймақта бала туу көрсеткіші артқанымен бір жасқа дейінгі бала өлімі де көбейіп тұр. Бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың алдында есеп берді. Әсел Салимова толықтырады. Бүгін облыстағы денсаулық сақтау саласында былтыр атқарылған жұмыстар қорытындыланды. Есеп беру жиынына емдеу мекемелерінің басшылары түгел қатысты. Әсет Қалиевтің сөзінше, аймақтағы денсаулық сақтау саласында жетістіктер де, кемшіліктер де көп. Жалпы науқастар арасында өлім көрсеткіші артқан. Облыстағы басты мәселелердің бірі осы. 2017 жылмен салыстырғанда былтыр адам өлімі 0,6%-ға өскен. Жүрек қан тамырлары, өкпе, тыныс, асқазан ауруларына шалдыққан сырқат арасында өлім көп тіркелген. Облыста қандай да бір жұқпалы дертке қарсы екпе алмаған 2600-ге тарта бала бар. Ата-аналары рұқсат бермей отыр. 2017 жылы 19,583 бала. Бала туу көрсеткіші артқанымен бір жасқа дейінгі сәби өлімі де көбейіп тұр. Былтыр Қобда, Мұғалжар, Байғанин аудандарында нәресте өлімі көп тіркелген. Бірнеше себебі бар, дейді аймақтың бас дәрігері. Болашақ аналар уақытында медициналық тексеруден өтпейді, емделмейді. Шараналардың шетінеу жағдайларының 20%-ға жуығы туа бітті ақаулардан болады. Құрсақ ішіндегі инфекциялардың салдары да бар. Тіпті ультрадыбыстық зерттеу кезінде диагноз дұрыс анықталмайтын жағдайлар да болады. Ал туберкулез ауруы былтыр Әйтекебей, Мұғалжар, Қарғалы аудандарында облыстық көрсеткіштен асқан. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың сөзінше, денсаулық сақтау саласында кемшілік басым. Науқастарға дөрекі сөйлейтін медицина қызметкерлері көп. Облыс тұрғындарынан денсаулық сақтау басқармасына былтыр 470-тен көп арыз шағым түскен. Жедел жәрдем қызметінің жұмысына қатысты шағымдар көп. Сондай-ақ 2018 жылы Мәртөк, Мұғалжар аудандық ауруханаларының жедел жәрдем бекеті мен Ақтөбе медициналық орталығы балалар стационарының бас дәрігерлері жұмыстарынан босатылды. Жауапкершілікті сезінбей жұмысын дұрыс атқармаған. Егер басшылар өзінің жауапкершілігін сезініп, жанаямай, таза жұмысшасы арышағында деген көп қазайып бірәлі өкіршілері олай жоқ бар. Жаңағы айтқанына Мәртөк, Шалқар, сонан кейін үшілдерін ауысы орталық ауруханасы, жаңағы жедел жәрдем ауруханасы, бірінші, екінші емхана, әлеуметтік желілерді қарасаң, негізінен соларға тоқтамайды. Енді арышағын көбейгеннен кейін басшы ойлану керек қой. Осы маған неге менің қызметкерлерім, ең болмаса біздің мекеме
Медициналық қызмет сапасын жақсарту үшін өңірге шетелдік мамандарды көптеп тарту керек. Олар үшін алда пәтер мәселесі шешілетін болады. Былтыр ақтөбелік және шетелдік дәрігерлердің қатысуымен жүрек, тізе буынын ауыстыру, жамбас сан буыны, нейрохирургиялық, бауыр, бүйрек ауыстыру бойынша 300-ден астам ота жасалған. Биыл 20 бауыр, 5 бүйрек ауыстыру оталарына министрліктен қаржы сұралған. Асел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Ақтөбеде Smart City жобасы қолға алынды. Бұл бағдарлама бойынша қала көшелерінде 130 бейне бақылау камералары орнатылмақ. Камералар жыл соңына дейін толықтай жұмыс жасауға көшеді. Әзірге тестілеу кезеңінде жұмыс істеп тұр. Бейне бақылау камераларын сатып алуға қала және облыс бюджетінен 500 миллион теңге бөлінген. Жыл соңына дейін қала көшелеріне қосымша 130 бейне бақылау камералары орнатылмақ. Тестілеу кезеңін аяқтаса, наурыз айының соңында алғашқы камераларды қосу жоспарланып отыр. Жоба Smart City деп аталады. Қазақстан бойынша жобаның көздегені қауіпсіз қалалар қатарын көбейту. Мобильді әрі жылжымалы камералар қала көшелерінің барлық бөлігіне орнатылады. Жүйелер арқан қиылыс және арқан аралық деп аталады. Камералардың көбеюі қалада әкімшілік бұзушылықты азайтуға бағытталмақ. Бұл камералар жолдағы қозғалысты бақылаудан басқа кез келген жерге қоқыс тастап, қаланы ластайтындарды анықтау, ұсақ ірі бұзақылық тіпті қылмыстардың бетін ашуға көмектеседі. Мәселен, арқан бұрылыс желісі жылдамдықты қарсы жолаққа шығып кетуді қадағалайды. Бұл камералар Сәңкібай Батыр даңғылы Патсаев көшесі, Патсаев Маресов, Әкімжанов Қонаев, Есет Батыр Қалдаяқып, Уәлиханов Жанқожа Батыр, Жанқожа Батыр Некрасов көшелерінің қиылыстарында орналасады. Бұл камералардың арқасында көліктердің мемлекеттік нөмірлері анық көрініп, стоп белгісін асып тоқтауға дейінгі жол қозғалысы бақыланады. Ақтөбе қаласының әкімшілігімен осы жылда қала көшелерінде 130 бейне камера орнату жоспарланып отыр. Бұл бейне камералар қауіпсіз қала бағдарламасын аясында жүзеге асырылады. Қазіргі таңда осы камералардың алдына ескерту белгілері қойылуда. Камералар көлік жүргізушілері жылдамдықты сәл асырса да суретке түсіреді. Мұндай бақылау Нокин, Бәйішев көшелері, Заречный бір аудандарында да қамтиды. Айта кетелік, жаңа камералар бірнеше метр жердегі суретті сапасын кетірмей-ақ үлкейте алатын қасиетке ие. Камералар ақш және Қытайдың Axis Huawei маркасының өнімдері. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жеке секторлардың тұрғындары мен мекеме иелері аула іші мен сыртын қардан үнемі тазалап тұрулары қажет. Бүгіннен бастап қала тазалығына жауапты мекеме өкілдері учаскелік тәртіп сақшыларымен бірігіп жеке тұрғын үй секторларын аралауды бастады. Олар кез келген жерге қар үйген тұрғындарға ескерту жасады. Бүгінгі таңда жергілікті полиция инспекторларымен қосылып отыра бірге тұрғындарға ескерту шараларын өткізіп жатырмыз. Ол негізі қарды тазарту жөнінде. Өйткені көктемгі уақытта бұның бәрі су тасқынына көшіп кетуі мүмкін. Сол себебінен қазіргі уақытта қарды негізі қар мұздақтарды алған дұрыс деп ойлаймыз. Жеке үйлері бар жеке сектордағы тұрғындарға айтарымыз, ауласын ішіндегі сырт жағындағы қарлар тазартып жүру. Шағын ықшам жаңағы бизнес бар адамдарға да сол қатысы бар. Соның бәрі қарлар тазап жүрген дұрыс болады. Көктемгі су тасқынының алдын алуға бағытталған рейд жұмыстары қыс бойы жалғасады. Аула іші мен сыртын қардан дер кезінде тазаламағандар ескертуге құлақ аспағандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Қар қалың түскелі күні бүгінге дейін қала тұрғындарының үстінен 15 хаттама толтырылған. Православтардың шоқыну мерекесіне орай қаңтардың 18-ден 19-ына қараған түні арнайы орындарда суға сүңгуге болады. Жылдағы дәстүр бойынша биылда тұрғындар қалашығы Кірпішті ауданындағы көпір асты жағажайы мен Елек өзені бойындағы жағажай 1 мен отбасылық жағажайларында тереңдігі 1 метр 50 сантиметрден аспайтын ойықтар даяр тұр. Жаппай суға шомылатын орындарда жедел құтқару жасағы мамандары мұздың қалыңдығын өлшеп, беріктігін тексерген. Жұлдыз Мейірханова толықтырады.
18-19 қаңтар күндері православ христиандары тағы бір діни мереке шоқынуды атап өтеді. Інжіл кітабына сәйкес Иордан өзеніне Яха пайғамбар Иса пайғамбарды шоқындырған. Христиандардың діни наным сенімдері бойынша осы күні жер бетіндегі барлық суға ерекше қасиет бітеді. Сондықтан халық арасында қанша аяз болса да өзенге қатқан мұзды ойып, суық суға шомылу дәстүрі бар. Биыл суға сүңгуге талпынып отырғандар үшін әдеттегідей 4 жерде тегін шомылуға болады. Ал саяхат жағажай мен Гринленд демалу кешенінде ақылы түрде суға түсе аласыз. Бұл күндері жағажайларға халықтың көп жиналуына орай облыстық төтенше жағдайлар департаменті қауіпсіздікті сақтау жолдарын ескертеді. Арнайы орындарда құтқарушылар мен дәрігерлер кезекшілікке шығады. Бұл жерде 18 мен қаңтардың 20-сы аралығында құтқарушылардың, өрт сөндірушілердің және медицина қызметі өкілдерінің, сосын құқық қорғау органдары өкілдерінің қатысуымен кезекшілік ұйымдастырылады тұрақты түрде. Шомылу үшін белгіленген барлық жерлерде жылыту пункттері және ұйымдастырылады және аумақты жарықтандыру освещение ұйымдастырылады. Бұл жерде айта кететініміз, халықтан міндетті түрде сақтық шараларын сақтау керек. Тереңдік, суға түсетін жаңа ойықтың тереңдігі 150 сантиметрден аспау керек. Бұл жерде сақтық шаралары күшейтілді. Шоқыну мерекесіне орай қазір арнайы орындарда ойықтар әзір тұр. Тереңдік талап бойынша 1 метр 50 сантиметрден аспайды. Мамандар ішімдік ішіп келіп суға сүңгу адам өміріне қауіпті екенін ескертеді. Кәмелеттік жасқа толмаған балаларды суға шомылдыруға мүлдем болмайды. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Жұбаев, Тәулік. Бүгін шахар башысы Ильяс Испанов оқушылардың 100 сұрағына жауап берді. Әкімге 100 сұрақ кездесу мен пікір алмасу алаңына қала мектептерінің озат және белсенді оқушылары келді. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде өткен кездесуде жас жеткіншектер қала тарихы, қоғамдық мәдени дамуы, экономикалық жағдайы және жастарды жұмыспен қамту жөнінде сұрақтар қойды. Қала әкімі Ильяс Испановпен кездесуге келген оқушылардың дені қалалық, облыстық, республикалық, халықаралық байқауларда топ жарып, ел дамуына өз үлестерін қосып жүрген оқу озаттары, спортшылары, өнерлі балалар. Олардың шахар басшысына қойған алғашқы сауалдары оның қызметіне қатысты болды. Құрметті Ильяс Сапарбекұлы, мен сізге сұрағым, шахарымыздың басшысы болу қиын ба? Осындай сұрақ қойған кезде қиын деп айтуға болады. Ильяс Сапарбекұлы, сізде үш сұраққа жауап беру мүмкіндігіңіз бар негізінен. Келесі сұрақ қандай? Бұл сұраққа жауап береміз. Қала әкімі болып жұмыс істеу оңай емес, бірақ басқа қызметтерге қарағанда қиын деп айта алмаймын. Ильяс Испанов оқушылардың әр сауалына қысқа әрі нұсқа жауап берді. Қаламыздың көркеюі, мәдениет, экономика, қала тазалығы турасындағы сұрақтармен қатар жас жеткіншектер жазғы демалыс кезінде оқушылар мен студенттерді жұмыспен қамту мәселесі туралы сөз қозғады. Жазғы демалыс уақытында 14-16 жас аралығында оқушыларға жұмыс жасауға қолайлы жағдай жасала ма деген сұрақ қоямын. Қандай жауап? Мен қазір кезде көп адам 18-ге толмаған жастарды алмайды ғой, бірақ көбісінің отбасылық жағдайы мәз емес, көбісі жұмыс жасағысы келеді. Мен ойлаймын, оларға арнайы бір жұмыстар бөледі деп, мысалға көбіне кафеде болсын, немесе дүкенде болсын, жарты мерзімге болса да, әйтеуір уақыт бөледі деген үміттемін. Уақыттың тығыздығына қарамастан жастармен кездесуге келген Ильяс Испанов олардың тарапынан айтылған әр ұсыныстың жерде қалмайтынын айтты. Аталар жолымен, ағалар ізімен жүрген озат жастарға қоғамдық белсенділік танытып, салауатты өмір салтын ұстануды кең көлемде насихаттап жүргендер үшін алғысын білдірді. Маңызды деп тапқан үш сұрақтың иесіне қала әкімі арнайы сыйлық табыстады. Гүлнара Жолжанова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Air Астана мен Люфтганза әуе компанияларының хабарлауынша кеше Германияға рейстер кешіктірілетіні немесе кейінге шегерілетіні туралы барлық жолаушыларға хабарланды. Олардың билеттері басқа рейстерге ауыстырылды және кейбірі билеттің толық ақысын қайтарып алған. Бұған дейін Германияның 8 әуежайында ереуіл болатыны хабарлаған еді. Сол жақтағы Верди кәсіподағы әуежайлардың қауіпсіздік қызметтері өкілдерін ереуілге шақырды. Сондықтан кеше Германия әуежайлар жұмысында айтарлықтай үзілістер болды. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада.
Кения президенті Ухуру Кенията ланкестіктен қаза тапқандардың отбастарына көңіл айтты. Бұл елдің астанасындағы қонақ үйлердің біріне шабуыл жасалып, соңғы дерек бойынша опат болғандардың саны 15-тен кем емес. Бірнеше ондаған адам зардап шекті. Шабуылды Аш-Шабаб радикалды тобы мойындады. Оның содырларын Аль-Каида қаржыландырады. Бейбіт адамдарды қарудан атқылап жатқанда армия қауіпсіздік күштері қайда болды деп Кения халқы ашуын жасыра алмай жатыр. Марқұмдардың 11-і кениялық және 1-і ақш, 1-і британ азаматы. Жаралылар Найроби ауруханаларында. Иран ғаршқа спутник ұшыруда құрылғаралық баллистикалық зымыран жасауға қолданылатын технологияны пайдаланып, Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің қарарын бұзды. Бұл туралы ақш мемлекеттік хатшысы Майк Помпео мәлімдеді. Ол Вашингтон Тегеранның халықаралық талаптарды өрескел бұзғанына төзе алмайтынын айтты. Помпеоның мәлімдемесінде ақштың Ираннан төнетін қауіп-қатерге, оның ішінде Тегеранның зымыран бағдарламасына қарсы тұру үшін одақтастармен жұмыс істесіп жатқаны айтылады. Мемлекеттік департамент Иранның зымыран бағдарламасы Еуропа мен таяу шығысқа қауіп төндіреді деп санайды. Иран ғаршқа спутнигін 15-ші қаңтарда ұшырған, бірақ ол спутник орбитаға шыға алмай қалған. Тегеран зымыран тасығыш қажетті жылдамдығы алмаған мәлімдеген. Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарары Иранның ядролық бағдарламасын шектейтін барлық жан-жақты іс-қимыл жоспарын қолдайды. Жоспар 2015 жылы бекітілген. Тегеран ғаршқа аппарат ұшыру Біріккен Ұлттар ұйымы қарарын бұзбайтынын айтады. Иран билігі елдің қорғаныс қабілетін күшейту керегін, сондықтан зымыран ұшыра беретінін мәлімдеді. Ұлыбритания парламенті премьер-министр Тереза Мэйдің Брексит туралы келісім жобасын қабылдамай тастады. Кеше 432 депутат келісімге қарсы, 202 депутат қолдап дауыс берді. Қарсы дауыс берген депутаттар арасында елдің Еуропа одағы құрамында қала беруін қолдайтындар да, Брекситті жақтайтындар да бар. Ұлыбритания үкіметі Брюссель мен елдің Еуропа одағынан шығу туралы келісім жобасын былтыр қарашада даярлаған. Үкімет енді 3 күн ішінде парламентке балама келісім жобасын ұсынуы керек. Дауыс беруден соң оппозициялық лейбористік партия жетекшісі Джереми Корбин құжаттың мақұл Дамбауын Тереза Мэй үшін өте қиын жағдай деп атап, бүгін оның консервативтік үкіметіне сенімсіздік білдіру мәселесін қарастыруды талап етті. Брексит келісімі мақұлданбаған соң Еуропа кеңесінің президенті Дональд Туск бұл тығырықтан шығудың жалғыз жолы Ұлыбританияның Еуроодақ құрамында қала беруінде екенін мәлімдеді. Егер құжат мақұлданбаса, Ұлыбритания үкіметі Еуроодақ құрамынан 29 наурызда ешқандай келісімсіз шығып кетуді ойластырып отыр. Қарағанды облысында киіктерді қорғауға шыққан кезде браконьерлердің қолынан мерт болған инспектордың қазасына байланысты қозғалған істі бас прокурор мен ішкі істер министрі бақылауына алды. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары Андрей Лукин хабарлады. Қарағанды облысының Нұра ауданында охотзоопром мекемесінің инспекторы рейд кезінде браконьерлер қолынан ауыр жараланып қайтыс болды. Оқиға 13 қаңтарда болған. Кешке Toyota Land Cruiser көлігіндегі белгісіз 3 адам олардың ізіне түскен инспекторлар Ницик пен Нұрғалиевке қарсылық танытып қарудан оқ атқан. Арада 2 сағаттан астам уақыт өткенде полиция мен инспекторлар шабуылдан жараланған. Инспекторлар тапқан басынан ауыр жараланған Ерлан Нұрғалиев 14 қаңтарда Астанадағы нөмірі 1 қалалық емханаға жеткізілген. Бір күннен артық ес-түссіз жатқан Нұрғалиев кеше қайтыс болған. Андрей Лукиннің айтуынша, Қарағанды облыстық полиция департаменті шабуыл жасады деген күдіктілерді жедел анықтап ұстау шараларына кіріскен. Бұдан өзге ішкі істер министрлігі орталық аппаратының қызметкерлері Қарағанды облысына жергілікті полицейлерге көмек көрсетуге барған. Бұл қылмыс аз уақыт ішінде ашылып, кінәлілер анықталған және қамалады деп сенемін, кінәлілер заң алдында қатаң жауапқа тартылады, деді Лукин. Ақмола облысында қызылша жұқтырған 77 адам тіркелді. Оның 6-уы медицина қызметкері. Соңғыларының диагнозы әлі расталған жоқ деп хабарлайды Қазақпарат. Жалпы Ақмола облысы бойынша эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Қызылшаның таралу маусымы қалыпты өтуде. Адамдардың жаппай ауруы тіркелген жоқ. Есесіне кездейсоқ оқиғалар орын алып отыр. Жалпы облыс бойынша 2018 жылдың 1 қарашасы мен 2019 жылдың 14 қаңтар аралығында қызылша дертін жұқтырған 77 адам тіркелді. Оның 26-сы 1 жасқа дейін, 26-сы 1 мен 14 жас аралығындағылар. Жасөспірімдер арасында 2 және ересектер арасында 23 оқиға тіркелді. Ересектер арасында 6 жағдайда медицина қызметкерлерінің ауру жұқтырған анықталу үстінде деп түсіндірді Ақмола облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің баспасөз қызметіндегілер. Ведомствоның дерегі бойынша қызылшаға қатысты 77 жағдайдың 43-інде зертханалық жолмен расталды. Оның 91% екпе алмағандар. 25 жағдайға байланысты тексеру жүріп жатыр. Қазір арнамызда шағын жарнама, бізбен бірге болыңыздар. 150 жылдағы жетістігіміз Ақтөбе кеше бүгін ертең атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Балалар тәрбиелеудің бір жолы оларды қайырымдылық жұмыстарға тарту. Облыстық жастар саясаты мәселелері бойынша басқармасының басшысы Нұрлан Күнтуов мектеп оқушыларын еріктілер қатарын толықтыруға шақырды. We'll be right back.
Плащи. Тестеріңізді халықтық әдіспен емдейсіз бе? Нұс, продолжим. Тест дәрігерінен әлі де қорқасыз ба? Алайда заманауи технологиялар жақсы дамып кетті. Бұндай тек кинода болады деп есептейсіз бе? Қарама қарсы және өте жақын. Ақтыс стоматологиясы. Локомотив кинотеатрына қарама қарсы. Ақтыс, күлкіңізді қайтарамыз. Қоңырау шалыңыз 96-91-27. Покупайте лотерейные билеты Телебинго. Смотрите, играйте и выигрывайте каждую субботу с 22 декабря. Подробности на сайте sjuldis.kz. Сізде үйлену той, мерей той, корпоративтік кештерді атап өту керек пе? Өз мерекеңізді бізде атап өтуге сізде мың себеп бар. Мың бір түн жаңа мейрамханасы. Бұл 300 қонаққа арналған банкеттер, LED-экран, жарық шоуы, караоке, таңдаулы тағамдар, Еуропа, қазақ, өзбек асханасы. Науқан, тек қана бір ай, банкетке келген әр қонаққа 1001 теңге жеңілдік беріледі. Брондауға асығыңыз, 1001 күн мейрамханасы, Батсек ауданы теннис орталығына қарама қарсы. Хотите заказать очки? Экономьте время и деньги. Салон-магазин «Эксперт Оптика» предлагает весь спектр товаров и услуг. Врач-офтальмолог-контактолог проводит диагностику и лечение заболеваний глаз на современном цифровом оборудовании. Подбор контактных линз. Возможен прием по записи. В торговом зале широкий выбор оправ для взрослых и детей. Минимальные цены и сроки. Комфортно глазам, удобно вам. «Эксперт Оптика». 11-й микрорайон. Напротив православного храма. Телефон 23-28-39. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шақардың 150 жылдығына орай бүгін Ақтөбе кеше, бүгін ертең атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шығармашылық академиясында өткен шарада Ақтөбенің тарихы, дамуы мен мәдениеті, шақардың жетістіктері туралы айтылды. Қаламыздағы тарихшылар, студенттер мен оқушылар өз пікірлерін білдірді. Ендігі көрсеткішіміз ол біздің қаламыздың инвестиция көлемінің өсуі. Ол дегеніміз қалаға сенімділік. Тек қана жергілікті инвестиция емес, инвестиция бүкіл дүние жүзінен келіп жатқаны өздеріңізге белгілі. Тек қана CNPC компаниясының өзі облысқа 100 миллиардтай инвестиция салатын болса жыл сайын. Ал енді биылға ол қарқынды өсіреді, ол қала көлемінде де бізге көрсеткішті беріп отыр. Былтырғы жылғы инвестицияның көлемі 168 миллиардқа жетті. Ол біз үшін де көрнекті және биік жетістік. Жыл сайын 12-13% өсіп жатқан инвестиция ол қалаға, біздің қаланың болашағына сенім деген сөз. Конференцияға қалалық мәслихат депутаттары, кәсіподақ комитеттерінің өкілдері, ардагерлер қатысты. Олар арайлы Ақтөбеге 150 жыл фильмін тамашалады. Ақтөбе кеше, бүгін ертең ғылыми тәжірибелік конференциясы екі кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңде шаһар мектептерінің оқушылары арасында олимпиада, зияткерлік байқаулар өтті. Одан өзге қала басы Ильяс Испанов 150 дарынды баламен лофт стилінде диалог алаңында кездесті. Тентекті тезге салудың бір амалы оларды қайырымдық жұмыстарға тарту. Облыстық жастар саясаты мәселелері бойынша басқармасының басшысы Нұрлан Күнтуов жоғарғы сынып оқушыларын өңірімізде жұмыс жасап жатқан 20-ның үстінде еріктілер ұйымдарына мүше болуға шақырып жатыр. Бүгін оқушылар мен студенттердің тәртібі жөнінде айтылған жиын номер 32-ші мектеп-гимназияда өтті. Кәмілеттік жасқа толмаған жас өспірімдер ұсталған кезде бірінші ескерту беріледі. Екіншіден, екінші рет ұсталған жағдайда оны қомақты қаржы, яғни 7 МРП штраф салынады ата-анасына. Ал ол жас өспірімдер, кәмілеттік жасқа толмаған жас өспірімдер ойын сауық орталығында ұсталған жағдайда. Бірінші рет ұсталған жағдайда тоже ескерту беріледі. Екінші рет ұсталғанда сол баланың ата-анасына және де сол мекеменің бастығына қомақты қаржы салынады.
Ақтөбе жастары еріктілер тобы облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы мен облыстық жастар ресурстық орталығының жанынан құрылған. Жасөспірімдер мен жастарға қатысты түрлі мәселелерді қамтиды. Соның ішінде жас сақшы деген жасақ бар. Оған аймақ бойынша мектептердегі жоғары сыныптың белсенді оқушылары мен колледж жоғары оқу орындарының студенттері мүше. Жас сақшылардың жасы 18-ге толғандары полиция қызметкерлеріне еріп түнгі рейдке шығады. Ал кәмелет жасын толтырмаған еріктілер күндіз жол сақшыларына жолдағы тәртіпті қадағалауға көмектеседі. Тұмауды болдырмаудың бірден бір жолы қыс мезгілінде сұйық тағамдарды үзбей қабылдау. Бүгін Арасан Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің дәрігерлері қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мамандарымен бірлесіп ашық есік күнін өткізді. Дәрігерлер халықтық кеңсе ғимаратында қала тұрғындарының қан қысымын өлшеді. Денсаулығына салғырт қарап, жоғары қан қысымымен жүргендерге дәрі таратып есепке алды. Бүгін халық кеңсесінде халық үшін акция өткізілуде, тұмаудың жерви жаңа соның алдын алу. Енді 18-ші жылында тұмау 98 тіркелді, 14 жасқа дейін 43. 17-ші жылымен қарасқанда азайып отыр. Ашық есік күнінде халықтық кеңсе ғимаратына келушілер басты денсаулық көрсеткіштері бойынша тегін тексерілді. Ақтөбе Арасан қызметкерлері денсаулығында кінәрат табылған тұрғындарға учаскелік дәрігерлеріне қабылдауға жазылуға кеңес берді. Қала бойынша өткен жылы жедел респираторлы вирустық жұқпамен 4415 адам ауырған. Тең жартысы 14 жасқа толмаған балалар. Тұмаумен 98 тұрғын сырқаттанған, тұмау вирусының өршитін кезі сәуір айларына дейін жалғасады. Ауруды болдырмаудың бірден бір жолы жеке гигиенаны сақтап, таза ауада жиі серуендеу, дейді мамандар. Хочешь все сразу? Только три дня в Палетто? Норковая шуба плюс пуховик всего-то за 296 500. Приходи в Палетто. Аққо медициналық орталығы шығыс медицинасының әдісі бойынша кешенді емделу жолын ұсынады. Сүлік және арамен емдеу, ине терапиясы, суджок, мануалды терапия, остеопатия, массаж, гуаша, фитотерапия және хиджама, гипертония, бет шекесінің қабынуы, омыртқа жарығы, ауыратын буындар, белсіздік, простатит пен басқа да ауру түрлеріне жақсы әсер етеді. Дәрісіз емделіңіз. Аққо – дәстүрлі шығыс медицинасының орталығы. Күйзелістен арылып, дүкен аралаймыз. Наурыз сауда орталығында небәрі 3-ші қабатта үйіңізге, еріңіз бен балаңызға, әрине өзіңізге де қажеттінің бәрі бар. Киім, аяқ киім, косметика, іш киім, сән салондары, мектеп пен балақайларға да табылады, және басқалары. Наурыз орталығы 101-ші атқыштар бригадасы Сбербанкке қарама қарсы. Эврика. Весь год по минимальной цене. В любом отделении Казпочты открыта подписка на 2019 год. На срок от 1 до 12 месяцев. Эврика. Подпишись сегодня и читай каждую неделю.